Бүгін Израильде кезектен тыс парламенттік сайлау өтеді. Кнессеттің 20-шы шақырылымына 26 блокпен партия қатыспақ. Соңғы әлеуметтік сауалнама нәтижесіне сүйінсек, жеңіс оппозициялық сионистік лагерь блогына бұйыруы мүмкін. Ицхак Герцог пен Цепи Ливни жетекшілік ететін бұл одақ парламенттегі 120 орынның 25-ін иеленуден дәмелі. Ал премьер-министр Биньямин Нетаньяхудың Ликуд партиясы 21 депутаттық мандатқа қол жеткізеді деген болжам бар. Солшыл партиялар науқан барысында әлеуметтік экономикалық тұрғын үй мәселелеріне баса назар аударса, Нетаньяху ұлттық қауіпсіздік проблемаларына басымдық беретіні мәлім. Сол себепті сайлаушылардың көбін оппозициялық блоктың бағдарламасы қызықтырып отыр. Дауыс беруге 5 миллион 800 мыңнан астам адам қатысуға құқылы. Оларға арнап күллі ел аумағында 11 мыңнан астам сайлау учаскесі ашылады.